Мен Серкан Райбаужанқызы 04-10 ай 2025 жылы 21:00-де Алматы қаласынан Шерхан деген есімді 3 айдан бері араласып жүрген жолдас жігітті мен Шымкент қаласына қарай жолға шыққан болатын. Екеуміз келісіп, сөйлесіп, бірге отау құрамыз, отбасы боламыз деген оймен Шымкент қаласына келген болғанбыз. Және де 05-10 ай 2025 жылда 15:30 шамасында Шымкент қаласына жеттік. Оның үйін мекен жайы Бозарық мөлтек ауданы, Алмас Қылыш көшесіне қарай үйіне жеттік. Және олардың ата-аналары және туысқандары мені қарсы алған болатын. Бірақ менің ата-анам ол туралы ешқандай ештеңе білген жоқ. Сондықтан менің ата-анам қарсы болыпты. Сол себепті мен ата-анам разылығын бермегенше ол жігітпен араласпаймын деген шешімге келдім. Және де оған ешқандай арыз-шағым ма? Арыз-шағым жоқ. Шерханның тарапынан сізді қандай да бір ұрып соғу болды ма? Жоқ, ондай ештеңе болған жоқ. Зорлық, қинау, еркіңізден тыс алып кету ондай болды ма? Жоқ, ештеңе болған жоқ. Арыз-шағыңыз бар ма қазіргі таңда Шерханға? Жоқ, ешқандай жоқ. Ешқандай арыз-шағыңыз жоқ па? Все, олай болса. Сізге сұрақ, полиция тарапынан қандай да бір қысым болды ма сізге? Жоқ, бар, жақсы. Ешкімге арыз-шағыңыз жоқ па?